сәлеметсіздер ма оқушылар? Бүгінгі оқу далалық жиыны бойынша өтетін сабағымыздың тақырыбы атыс дайындығы. Бірінші сұрағымыз атыс негіздері, екінші сұрағымыз қарудың материалдық бөлігі, үшінші атыстың ережелері мен тәсілдерін оқып үйрену, төртінші сұрағымыз қол гранаттарын лақтыруға үйрету, бесінші сұрағымыз ұрыстағы бақылау мен арақашықтықты анықтау. Атыс негіздері. Ату дәрілі зарядтың жану негізінде пайда болатын болған газ қысымы мен ұңғы арасынан оқтардың шығуы. Оқтың ұңғы ішінен шығу жолында үш кезеңге бөлінеді. Ол бастапқы кезең, бірінші кезең, екінші кезең және үшінші кезең болып. Мына жерде графикалық сызба бойынша көрсетілген алдыңғы кезең ол патрон мен оқтарының оң ішінен бастапқы кезең көрсетілген алдыңғы кезең, кейін оқтың снарядтың ұшу жолы көрсетілген, осы оңғының ішінен осы екінші кезеңге дейін оңғының ішіндегі аралықты бірінші кезең деп аталады, кейін екінші кезең и үшінші кезең. Бұл жерде қарудың серпуі. Ату кезінде қарудың артқа қозғалуы серпу деп аталады. Мына жерде суретте көрсетілгендей иыққа тебу күші болады. Газ қысымының тебу тудыратын бағытта нел жерде лақтыру сызығы, ұшу бұрышы және көтерілу сызылы көрсетілген. Яғни оқты атқан кезде, қаруын атқан кезде иыққа тебу күші, ату кезінде қарудың артқа қозғалуы, значит ол серпу деп аталады. Қарудың серпу күші көрсетілген. Қару атқан кезде қарумен, яғни артқа қарай серпу күші пайда болады және мынау қаруды алдыңғы тұмсығы жоғары қарай бағытталады. Түзу ату және оның практикалық маңызы. Түзу ату дегеніміз оқтың ұшу траекториясы өзінің бар берілген аралығында нысанадан жоғары көздеу сызығынан көтерілмейтін атысты түзу ату дейміз. Бұл жерде көрсетілген түзу ату қашықтығы, көздеу нүктесі, көздеу биіктігі, оқтың сызығы, оқ сызығы, нысанаға алу сызығы, ұшу нүктесі, атыс көздеу қашықтығы 600 метр, көздеу сызығы, бәрі көрсетілген. Назарларыңызға рахмет.